2014 жылы 56 қылмыстың бет ашылып, 958 заң бұзушы құрықталды. Бұл көрсеткіш күзет қызметкерлер мен тәртіп сақшыларынан қоян қолтық жұмыс істеуінің арқасында туындап отыр. Сонымен қатар күзетшілер мен полицейлер облыс орталығының көшелеріндегі қоғамдық тәртіпті қадағалауда да әріптестік жасауда. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Қоғамдық тәртіпті қадағалауда күзет агенттіктерінің ерекше орналары сөзсіз. Бүгінде өңірдегі 38 күзет құрылымының 10-ы тәртіп сақшыларымен бірге күнделікті облыс орталығының көшелеріндегі тәртіпті қадағалайды. Осындай әріптестіктің арқасында заң бұзушылықтарды азайтуға үлес қосуда. Жиында сөз алған өңір басшысының орынбасары Владимир Бубенко күзет ұйымдарының жұмысына оң бағасын берді. Күзет агенттіктері қызметкерлерінің біліктілігі өте маңызды. Бүгінгі күні күзетшілер тәртіп сақшыларымен қоғамды байланыстыратын көпір іспеттес. Сондықтан да сіздердің алдағы жұмыстарыңыз табысты болсын деймін. Бүгінде облыста 90 жекеменшік күзет ұйымы тіркелген. Қазіргі таңда облыс бойынша күзет қызметкерлері мен тәртіп сақшыларының бірлескен жұмыс нәтижесі де жаман емес. Мәселен, өткен 2014 жылы 56 қылмыстың беті ашылып, 979 заң бұзушы ішкі істер органына жеткізілді. Бүгінгі күні күзет қызметкерлері күн сайын полиция қызметкерлерімен бірлесіп облыс орталығының көшелерінде қоғамдық тәртіп сақтайды. Өткен жылы қызметкерлері 958 әкімшілік құқық бұзушылықтарды анықтады. Кездесуде ішкі істер органдарымен қоян қолтық жұмыс істеген үшін бірқатар күзет агенттіктері өңірдің бас полицейі Берік Біләліфтің грамоталарымен марапатталды. Араларында күзет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Петропавл филиалының қызметкерлері де қошеметке бөленді. Бүгінде аталған ұйымның сапында 170 адам мен 3 бірлік машина бар. Олар облыс орталығындағы 21 нысанды күзетеді екен. Көп мәселелер ұзақты қаралмай жүрген, көптен бері бізді толғандырып жүрген мәселелер бүгін шешілген секілді. Осындай семинарлар бұдан былайға да болса, біз қуанамыз деп ойлаймыз. Былтырғы жылы біздің жұмысшыларымызбен 7 қылмыс ашылды. Барлығы да бүгінгі күні сотқа берілді. Жиын соңында күзет қызметкерлері мен тәртіп сақшыларының қылмыстарымен күресуі жайлы бейнефильм көрсетілді. Риат Шони, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.